ерлігін атан майдангер атты бейнероликінде Ұлы Отан соғысының ардагері Жуков атындағы әр жылдардағы мерекелік медальдарының иегері сұрмерген атам Оразбек Жанадырұлының батырлығы мен ерлігін, қайтпас қайсарлығы мен өжеттігін, тамаша отан сүйгіштік қасиетін дәріптеуді жөн көрдім. Өткені қашанда асқарта ата рухын әспеттеу, оны кейінгі ұрпаққа дәріптеу менің перзенттік парызым деп есептеймін. Қазақта батыр туса ел ырысы, жаңбыр жауса жер ырысы деген қанатты сөз бар. Сонау сұрапыл соғыс жылдары жауға қарсы шайқастарда шынайы ерлік үлгісін көрсеткен атамды сол батырлыққа теңеп мақтан тұтамын. Атам саналы ғұмырында қайратын ел мүддесі жолында жұмсаймын деп небәрі 16 жасында қолына қару алып Украина жеріне қан майданға аттанды. 175-ші атқыштар дивизиясының 562-ші атқыштар полкында болып, оқ пен оттың арасында жүріп, қаншама рет жеңіл жарақаттанғанмен дала госпиталінде емделіп, аз күннен соң ротаға қайта оралып жүрген. Бірақ 1944 жылдың қазан айында шағын қала үшін кескілескен шайқаста атам қалқылаған қуысқа таяу жерде жалдың гранатасы жарылады. Естуімше гүрс еткен дауыстан ары қарай есінде жоқ. Көзін ашқанда кеудесі ақматамен таңылып жатыр екен. Кейіннен атама жарылған граната оң қолын бітеудей және аяғын саусақтарын жұлып әкеткен жайлы хабарлады. Сөйтіп госпитальда ұзақ уақыт емделіп, бас қолынан айырылып елге оралады. Тумасынан тынымсыз атам мүгедекпін деп жатпай Свердловскідегі теміржол институтын бітіреді. 1954 жылы елге келіп, Кентау қаласының 8-ші теміржол станциясында міз бақпай бір жерде 45 жыл еңбек сіңіреді. Шымкент және Кентау қаласындағы даңқ мемориалында мәрмәр тасқа қашап жазылған батыр атамның есімі ұрпақтарының жүрегінде мәңгі сақталады және сақтала бермек.